Саламатсыздар менен көрүнгөн деп бүгүн тигелмеген ата жок партиясы Кытай менен арамыздагы эң отурган визасы режимге өз катышын билдирүү максатында конференция уюмдаштырып отур. Жана Кытайда жазык зардап чегип отурган Жанаргүл Жумантайкызы мәселеси талкууланды. Соган байланыштуу бүгүнкү эң алдымен тиркелмеген ата жок партиясынын Астана филиалынын жетекчиси Капар Ахат мырзага сөз берилет. Ассаламу алейкум. Баарыңызга энди мен Астанадагы ата жок партиясынын Ата жок партиясынын төрагасы ретиндеги айтарым эң алдымен келген адамдарга рахмет. Кезекте элимиз бир шугул кезеңге енди. Халкаралык жагдайды өздөрүңүз билесиздер, Россияда согуш болуп жатат. Кытайда үлкөн экономикалык дағдарыстын алдында Кытай дәл осындай жагдайда элимизге элимиздин сыртқы иштер министрлигинин Кытайдагы өкүлү Шохрат Нурышев деген мырза осы жакында Кытай тарапына ұсыныс жасап, Кытай мен Казакстан арасында визасыз режимди калпына келтирүү, визасыз режимди орнотуу сонымен бирге мына эки жакты карым катынасты реттеп, мынау Кытайдагы сонун арасын сөздүн арасында Кытайдагы казактардын келип кетүүнө де жагдай жасау деген сыяктуу бирдемени негылып, бир кичине келисимдер болгон. Bunu Kazakistan'ın Kıtay'da konsolosluğunun Embassy of Kazakhstan dedi altınca sonun sayısında cereyandı bu hükümet sayısı sonun bir Kazakistan'ın hükümet sayısında Sırtı İşler Ministerliğinin sayısında da bu haberlama cereyandı. Bırak kovamda kızı talkıla tüsüp jatkan yok bu. Köz karak adamlar bulmasa köp tek köp adamlar adette baykay vermeydi. Baykanmakin sevgiler bu. Kadir Kazakistan'da ne jürüp jatır? El işinde bizim сайлау деген науқан жүріп жатыр, иә, парламент сайлауы. Соған байланысты көптеген саяси белсенділер, елдегі ықпалды адамдардың барлығының зейіні сайлауға ауып кетті де, мынау халықаралық жағдайға жағдайды ұмыт қалдырды. Бұл өте шұғыл жағдай. Және мен ойлаймын, бұл үкімет әдейі осы мезгілде осы тақырыпты пайдаланып отыр. Осы елдің барлығының сайлауы әлгі топалаңды тоқаш ұрлау деген сияқты елдің назарының барлығы сайлауға өтіп кеткен кезде осы мына Қытаймен арадағы визасыз режимді режим туралы заңды қабылдап әншейін соны визасыз режимді енгізіп Қытайды қаптатпақшы. Оған біз қарсы тұруымыз керек. Кез келген белсенділер сайлау екен деп бұл сайлаудың нәтижесін қалай болатынын сайлау басталмай ақ белгілі егер саналы адамға сайлауға ауып кетпей ең алдымен осы біздің елімізге төніп тұрған қауіпті сезіну керек. Бұл жер сатудан да қауіпті. Жер сатқанда сен байларға сатасың, ал мынау Қытай үлкен экономикалық дағдарыстың алдында тұр. Қытайдың орта буржуазиясының өзі бізді Қазақстан халқының санымен шамалас болуы мүмкін. 16 миллион, 16 миллион болмаса да жоқ дегенде 10 миллионға жуық орта буржуазия бар. Егер олардың барлығы Қазақстанға ауатын болса, Қазақстанның күні не болады? Визасыз режимді Қазақстанға енгізгенде, Қазақстан мен Қытайдың арасына визасыз режим енгізгенде, Қытайдағы қазақтардың кейбір кісілері ойлап отыр, ойбай, бауыр туыстарымызбен бас қосатын болыпты. Бауыр туыстарымызбен бас қоса алмайсыз. Неге? Қазақстан жақ ол жақта еркін кете алып жатқан жоқ қазір. Бірінші. Екіншіден, Қытайдағы қазақтардың паспортының барлығын жинап алған, ішінде үкіметке сенімді, үкімет үміт артқан, немесе артында неменесі әлгі шоқпар мықты болса кигіз қазғы жерге кіреді деген сияқты өте тіреуші күшті сенімді адамдар болмаса, одан кейін халықарада біз сияқты ұйымдардың қолдауымен бір халықаралық қысымның астындағы бір адамдар болса паспортын алып келіп жатпаса негізгі адамдар бұлай келе алып жатқан жоқ. Жалпы халық әлі құрсаудың ішінде. Дәп осындай жағдайда Қытаймен арада визасыз режим енгізу Қазақстан үшін өте үлкен қауіпті жағдай. Біз осындай қауіпті жағдайдың алдын алу үшін біз үкіметтен талап етіп отырмыз. Үкіметке ескерту, жалпы қоғамдағы барлық осы ретте конференцияның уақытынан пайдалана отырып тұтас қоғамдағы белсенділерді, саяси партияларды, азаматтарды сонымен бірге мемлекет басында отырған мемлекет басқарып отырған жүйеден Қасым Жомарт Тоқаев мырза сіздің өзіңізді және сыртқы істер министрлігін осы Қытаймен визасыз режим енгізу жөнінде
салмактырак ойлонууларыңызды, жалпы казак халкы, кавым сергек болууларыңызды үмүт этем. Мен Асарсенбай Астана каласынын белсендиси. Мине бүгүнкү күндө казакка төнүп турган мына кауп деген бул үлкөн кауп. Осы кауппу төтөп берүү үчүн урушум бизде казагым мына сак болуп мына саясат карласы бүгүнкү күндөгү мына аны бейжей карамай мына үлкөн кауп. Өйткөн айтарлыгым мына Кытайдын бүгүнкү күндөгү мына 91 жылдан мына нагыз Назарбаев байыстаган сайкал саясаттын жемисин казыр көрүп отурмуз. Бир жагынан мына эргелесип отурган Ресейге жыгып берсе, экинчи жагынан мына Кытайдын визасыз несин ашып атыр. Бул үлкөн кооп. Жана да айтарлыгым Кытайдын саясаты бул мына бүгүнкү күндөгү жумсак саясат кой. Жумсак күчпен бирте-бирте кирүү деген. Караңыздар, 19 жылы Кытай менен катнашта олар мына Кытайдан транзит жолоочулар олар 19 жылы бир осы Астана менен Алматыдан халкаралык әуежайынан ушканда бир акта өлүп койгон. Сол бир тәүлүктө 3 тәүлүккө дейин узартты. Мен биринчи кадам болду. Экинчи кадам мен өткөн жылы 22 жылы шилде айынан баштап мен мына Индистандын жолоочулары не индистандыктар, ирандыктар, сонун ичинде жана да кытайлыктар 2 жумага 15 күнгө визасыз келетин болду. Мен экинчи кадам жасап. Энди үчүнчү кадам караңыздар, мен быйылдан баштап элди толугу менен чек араны ачып санакчы. Өйткөн Кытай жана айтып отурган алдында айткан үлкөн кауп. Мен 270 миллион бар халкы бар. Осы мусулман элдердин ичиндеги эң халкы көп. Мен Индонезиянын өзүндө 40% бүгүнкү күндө Кытай болуп отурган, биргелесип отурган. Сонун 80% экономикасы Кытайдын не адамдары сонун башчылык этип отурат. Жандагы иргелесип отурган Вьетнамды алыңыз. Онда 100 миллион халкы бар. Онда 50 миллион Кытай болуп тур. 50 миллион Кытай турат. Сонда 80% экономикасы Кытайлардын колунда. Өйткөнү онун баарын жасап отурган Кытайдын коммунисттик партиясы өзүнүн каражатын берип отурат. Бизде 19 миллион халкыбыз бар. Онун ичинде 14 миллион казак бар. Бир жытып коёт. Жана айтып ой мына кыз айтып отур гой. Капар айтып отур. Кытайдын орто белди буржуазалардын саны биздин элдикинен артык болуптур казактан. Мине үлкөн кооп бизге төнүп турган. Өйткөнү бекерден бекер баягыда казак бизди ата бабаларын бизди не сактандырган жок. Акыр заман болот, карагатай каптаган деди. Мине карагатай бүгүнкү күндө мына нени ашып тусаса одан сайын каптайт. Бул үлкөн кооп, бул коопко өйткөнү мына эргелесип отурган осы элдин Ресей менен Кытайдын несин мүддөсүн жыгылып аткан мына биздин бийлик. Өйткөнү мына биздин бийлик болгон мүддөлүү болуп атат. Оган соган тәуелдүү болуп атат бүгүнкү күндө. Мине караңыздар. Жана да тагы да айтарлык мына казыр күндөгү мына элчи болуп отурган жаңадан тагайындалган мына 22 жылы сәуірден баштап тагайындалган мына кимди Шафрат Нурушев алат. Ол 95 жылы Пекиндин лингвистика университетин бүтүргөн. 97 жылдан баштап 99 жылга дейин мына Кытай менен катнашта болгон. 2005 жылдан баштап осы күнгө дейин ол осы 23 жылга дейин негизи Кытай менен Казакстандын арасында катнашта жүрүп. 15 жылдан баштап 19 жыл 4 жыл бою Казакстандын Кытайдагы элчиси болду. Сол кезде мына сол кезде ой башталган мына Кытайдын казактарды Кытайдагы сонун 5 миллион Шинжанда турган казактарды куудалап 16 жылдын соңунда осы элчинин өзүндө алдында басталды. Осы елші мына Тоқаев болса өзіне сауап берді бізге. Не, Қытайлы, Қытайдағы қазақтарымыз бәлен миллион ұйғыр, бәлен миллион қазақ, соларда ешқандай не түрмеде отырған жоқ, ешқандай қамауда отырған жоқ. Тәрбие лагері ғана бар деп соның ауыжалап соны жапты ғой. Міне, бұның барлығы міне мынау жаңа Нұрышев ол кімнен сөйлеп? Ол Нұрышев Тоқаев дегендер бұл мына сезімдерін солардың саясатын, жұмсақ саясатын бізге жүргізіп отыр. Бізді міне жерімізді олар қазақ айтады ғой. Мына жер не дейді? Шекара халқы жоқ, халқы жоқ. Жер бос жатқан жер жау шақырады дейді. Міне осы тұрғыдан алғанда мына Семей, Мәқанши, анау не Қытаймен іргелес жатқан Тарбағатай өңірі, шу Курчум барлық сол жердің бүкіл ауылдарын құртып, бүгінгі күндегі бүкіл бәрін жерді босатып жатыр. Кім үшін десіз? Қытай үшін босатып жатыр. Тағы да бір айтарлығым осы Тоқаев өзі осы Қазақстан мен ненің не Қытайдың арасындағы екі елдің арасындағы шекара жайлы
неге келісімге 94 жыл қол қойғанда мында Назарбаев қойған. 2002 жылы Назарбаев қойған жоқ, мына Тоқаев барып қойды. Ол кезде ол президент емес, басқа елдермен Назарбаев қойған. Ай осы Тоқаев қойды. Тағы да бір айтарым, Википедияға кіріп қарасаңыз, Қытай мен Қазақстанның арасындағы екі елдің шекарасы 1 миллион 1700 километр. Жуырда Тоқаев кімге айтып отыр? Мына Ресейдің журналистіне сұхбат бергенде айтып отыр. Қазақстан мен ненің Қытайдың территориясы, не шекарасы 2 миллион 2200 километр дейді. Қайдан 1500 километрді қосып қойды? Міне ол алдын ала бүгінгі дайындап отыр. Өйткені алдын ала біздің жерді мүдделі болып олар сатып отыр. Өйткені бекерден бекер емес, қазақты болсын деп жаңағы айтып отыр, мына кісі айтып отыр. Міне бүгінгі бүкіл қазақтың мына неге жаңағы сайлауға бұрып қойып бұл сыртымыздан бізде ақырын мынандай саясатын жүргізіп жатыр. Міне осыдан алданбай қазағым, бұндайға мұқият, мынау үшін айтса жаңа айтып отыр, жерден басқа мәселелерден ең күрделі болса Қытай қаптаса, міне біздің күніміз мүшкіл болады. Өйткені ұлдарымыз құл болып, қыздарымыз күң болады. Осы күнге келеді. Осыған міне осы мәселені әр азамат өзі атсалысып осыған нету керек. Мен қазақпын деген намыс тазарады осыған атсалысу керек. Үнсіз болмау керек. Жалғыз ақ бұл ата жұрт, иә біләштен, иә ана осы Қытайдағы қазақтардың мәселесі, бұл әр қазақтың мәселесі, менің намысым бар деген, мен қазақпын деген адамның намысын, соның мәселесі. Осыны қазір күнде біз көтеріп ниеттесек, ертең одан сайын қиын болады. Одан сайын қиын болады бұл жағдай. Айтып отырмын мен айтарлар. Сұрақ берсек болады ма? Асқар мырза, бір сұрақ, осы 28 февральда ағымдағы жылдың ақштың госсекретары Блинкен келеді деп айтып жатыр ғой. Сол кісінің келуі осы Қытайдың визасыз кіруіне қалай әсер ете алады? Жалпы қандай бір әсер ете алуы мүмкін? Өйткені мына Энтони Блинкен деген бүгінгідегі хатшы ғой. Хатшы, Американың хатшысы. Ол мына осыған дейін оның жоспары бойынша ол мына ақпан айының басында Қытай несімен басшылығымен кездесу тиіс еді. Кездесу тиіс болғанда оған әсер еткен бүгінгі күнге кездеспеген себебі өздеріңіз білесіздер, мына Қытайдың Америкаға жіберілген шарлары. Ол шар тыншы шар болды да екі үшеуін қарып түсірді. Екеуін неде Американың, біреуін неде мына Аляскада қарады. Осы себеп болып бүгінгі күнге Блинкен келмеді. Қазіргі күндегі жоспар бойынша мына жуырдағы болған мына кімнің Байденнің Польшаға келгеннен кейінгі содан кейінгі не айтқан сұхбатынан сол кезде айтты, мен мына Қазақстанға келем, Орталық Азияға келем, ар жағынан Үндістан. Бірақ Қазақстанға 28 ақпанда келетін себебі ол, өйткені бүгінгі күндегі мына біздің биліктің Кремльге деген бұйрығын бұғып отқан, мына соғысқа деген не санкцияны айналып өтіп соған жәрдем жасап отқанын бұны біле отырып осы күндегі міне Блинкен келіп біздің басшылыққа мына Тоқаевқа соңғы бір несін айтпақшы, өзінің сөзін айтып ескертпекші. Міне осы орайда келеді Блинкен. Естеріңізде ғой, міне 2000 жылы, 16 жылы ма, мына 20 жылы ма кім келді ғой? 2020 жылы осы ақпан айында кім келді? Помпео келді. Майк Помпео. Олар келгенде бірінші кімге келді? Бірінші ата жұртқа келді. Өйткені олар мына Қытайдағы ана Шыңжаңдағы болып жатқан неге, мына бүгінгідегі саясаты, Қытайдың саясаты мына қудалап жатқан, әлгі лагерін нетіп бүкіл әлемді алдап жатқан, содан кейін ғой міне бүкіл елдер, бүкіл әлем қосылып мына Қытайдың бүгінгідегі геноцидін соны қолдады. Сол қолдаған геноцидті қолдаған елдердің ішінде 23 елдің ішінде соның 27-і мына батыс елдігі. Ал оған қалыс қалған елдердің ішінде біздің авторитарлық жүйелер, біздің Қазақстанда авторитарлық жүйе болып, ол да міне Қытайдағы нені геноцидті мойындамады. Міне мәселелер. Блинкен келеді, ертең осы мәселе барлығы көтеріледі. Мен ойлап отырмын, біздің мына елге бүгінгідегі мына соғысқа жәрдем беріп отқан, бұл шын айтса ертең уже белгілі болып отыр. Санкцияға ескерту жасау ретінде келе жатыр ғой ол. Әр Қытайдың мәселесінде. Бекен, тіркелмеген ата жұрт партиясының Астана қаласындағы бөлімшесі филиалы ұйымдастырып жатыр екен. Бұл ақпарат туралы мен көптен өзі естімеген дүние еді.
Жана айтылып жатыр, сайттарда жарыяланды, биздин сырткы иштердин сайтында жарыяланды, Кытайдын сайтында жарыяланды деп. Осыган эски отура мындай бир тарыхый эс эске түшүп отур. Осыдан туура 70 жыл мурун Кытайдын коммунисттик партиясы азыр биз айтып отурган Шинжаң Уйгур автономиясында Өзбекстанды жагынан, Кыргызстанды жагынан бар жок 7% курапты. 70 жыл мурун. Ал азыр 70%. 100 эсеге өскөн ал калктын саны. Бирок ал Кытайдын өз территориясынын ичиндеги жагдай. Ашылыктан көпчүлүккө айлануу бул Кытайлардын өз тарыхтан берген биз көрүп отурган таасири. Ал энди визасыз режимге келетин болсок, бул шын мэнди таяктын эки учу бар. Эки жакты карау керек менимче. Визасыз режимге бирден ол жактагы биринчи казактарды алып, биз өзү әлемдеги үч элдин бирибиз деп мактанабыз го. Кандастарын элге чакырып жаткан. Келе алмай отурган, келүүгө мүмкүндүгү болмай отурган казактарга жол ашылуу мүмкүн дегенде экинчи басып алсак таяктын. Тагыр бас ретинде жана Капар Акат мырза айтып өткөндөй ата жуптун башчысы. Кытайдын калын Халы Кытайдын келүүнө Казакстанга жол ашылат деген кооп. Ошо төңүрөктөн алып караган кезде кайсысы басып ошо эки мүмкүндүктүн. Сондуктан энди мен ошо жыйналышка бүгүн катышып отуруп жогордагыларга жана Капар мырзанын айткандай ойлонуу керек. Визасыз режим эмес, визалык режим. Сосын мен 2008 жылы бир өзүм катышкан сырткы иштер министринин өкүлү Валихан Коңурбаевдин аузунан чыккан бир сөздү эске алгым келет. О кезде виза ала албай, паспорту колунда эркин узакта казактар. Виза ала албай ошол жерде Үрүмчү деген калада 6 айга дейин созулуп кеткен жагдайды көтөрдүк маселе. Осу маселени көтөргөн кезде Валихан Коңурбаев айтты. Биз визасыз режим ретинде 93 жылы о жакта чек аранын иргесиндеги отурган казактар жаппай келип алат деген ниетте визасыз режим жүзөгө асырдык дейт. Сол кезеңдерде сол кишинин айткан казак эмес керисинче биздин мына шыгыстагы тауларга жанагы айтып отурган Тарбатайга, Семейдин тауларына, Шыгыс тауларына сооронго дейин өрүп кеткен кытайларды көргөн. Соларды эрин тазартып, содон кийин визалык режим киргиздик биз Кытайга. Дегенде айткан болатын. Бул жаңа өмүр коомдук бирлештиги уюмдашкан чет элдер казактардын маселесине өзү депутаттар, министрлер, жети министрлик менен СМКтен өзү чет элден келген кандаштардын сол кезеңде азыр да солай болууга тийиш. Мен өзү 99 жылы көчүп келгем. Бизге энди эркиндөө болду. Сонда энди осындай кауптердин будан мурун сактанган биздин өкмөт энди де сактанууга тийиш. Менин айтарым сол, мен карсымын визасыз режимге. Оны әптен саралау керек. Рахмет, бауыржан мырза, мүшесі. Ассалаумалейкум ағайындар, мына ойында бүгінгі шабытан конференцияның себебін біліп отырсыздар. Мынау менің есімде тұрған Эльдар Башқанбет, Атажұрт партиясы мүшесінің Астана қаласы тұрғыны. Енді айтайын деген мынау енді жоғарыдағы билікте тұрғандарына Тоқаевтан бастап мынау сыртқы істер министрі бар, басқасы бар. Бұл енді визасыз режим деген мүмкін өте жақсы нәрсе емес ол деген. Қандай ол визасыз режим бар сонда? Олар келіп біздің елімізге кіріп кімдердің кіріп шығып кетуі керек пе? Ол дұрыс емес, ол тоқтану керек ол негізінде. Келісім жақсы. Ол біздің қазақтар үшін ол бір пайдасы жоқ. Ол қайықта қазақтар келе алмайды біздің елге. Мұхтар қытайлар келіп тайрандап келіп біздің елімізге кіріп қайтып жүреді сонда. Бұл дұрыс емес негізінде. Тоқаев мырза, мынау сыртқы істер министрінің аузына мен қатаң талап етемін, тоқтатсын. Барлық қазақ елі қалаға талап етіп жатыр сіздерге. Көздеріңіз ашып қараңыздар жан жақтарыңызға, не істеп жатқандарыңызға. Тоқтатсын мына визасыз режим деген. Мен талабым болса, халықтың талабы болса. Қытайдан қорқатын ешқандай, біз батыр халықпыз, жауынгер халықпыз. Соны білу керек. Ешқандай ойбай, ана қытай орыстардан қорқамыз деп, Қытайдан қорқамыз деп ондай болмайды. Сондықтан мен визаға ана шекараны ашып қоюға, кіргізуге ол дұрыс емес. Мен қарсымын. Неге десе, бұл ана ашылды ғой, ана мобилизация болды ғой, Россиядан келген орыстар кірді ғой.
Kaçımı ben? 500 mi? 1 milyon olsa 45. 3 milyon deriz. 60 milyon. 3 milyon. Şimdi buna Kıtay kirse, karar şortşurtta kirse ne olur bizge? Yerimiz, gelimiz. Öz 15 milyon var mı içinde? 15 milyon içinde, özü, buna Arslan'ın özünde içinde bir 500'den Arslan'da, 300'de adam buna ne aktivistler var. Sonra bu kalganın özünün son arasında, ulaşında aytkanda, Медикке шыққанда бізді шат қызметті, жүргізбетті. Ал енді оны Қытайға келгенде біздің өзі жерімізді бәрін басып сайды. Бірақ оған қорққан емес, бізге, мен халқым айтам, қорықпандар, қарсы шығындар. Мен әлдерінен білейкен госсекреттар бар ма, келген жерді қарсы шығынды, Америкен болса. Сол келгенде осы тақырыпты келіп отырмын, Тоқаевты секретарге Қасым Жомарт Кемелевичке атымды айтпаймын. Оған мен қарсы болған, 19-шы бәрімізді қарсы болғанбыз. Мен жаңыз емес, сізді бәріңіз бірігіп қарсы болады. Бірақ оған айтқанымыз, отпен ойнамаңдар енді. Украина скоро жеңеді бәрі. Жеңген соң біз бәріміз әкесін танытамыз. Танытасың ғой. Енді мен жақта біз осы екі тақырыпта конференция өткізіп отырмыз. Біреуісі Қытайдың елімізге визасыз кіреді деген визасыз режиммен Қазақстанға кіреді деген мәселесі туралы, енді екіншісі Жанаргүл Жұматайқызы туралы екі тақырыпта. Қазір енді бірінші тақырып Қытайдың визасыз Қазақстанға кіру туралы талқылап жатырмыз. Бұл жерде не болады, Қазақстан не ұтады, неден ұтылады деген мәселе туралы біз әзір талқылап отырмыз. Осынша адам жиналып талқылап отырмыз. Баршаңызға келгендеріңізге рахмет. Осындай елдің тағдыры, жердің тағдыры, осы қазақтың тағдыры келешек болашақ деп міне барша осы қазағым деген елім деген қыз жігіттер отыр осында. Енді бұл жерде бірінші мәселе біз Қытай не үшін бізге визасыз кіруге мүдделі болып отыр? Ол бүгінгі жоспар емес, бұл анау жарты ғасырдың алдындағы жоспар. Жан жағымдағы елді жалмау Қытайдың баяғыдан бергі жоспар, саясаты деуге болады. Бұл 80-ші жылдардың басында Қытайлар өз жан санын азайтамыз деген мақсатпен жоспарлы туу деген саясат қойды. Сол кезде Қытайлар өздерінің қыздарын, іштегі қыздарын қырып тастады. Өз үйден көрді да қыз баланы өздері қолдан жасап қыз баланы қырып тастады. Сонда не шығады? Сол жерде міне 40 жыл болды. 40 жылдан бері Қытайда еркектер көп, әйелдер аз. Бұл мақсатпен істеп отыр. Әйелдер аз болғанда не істеу керек? Басқа жерден әйел алсам екен, басқа жерге барсам екен деп халқын дайындап қойды басқа жаққа баруға. Қытай сол халқын дайындап қойып, енді бізге визасыз режиммен сол қатынсыз Қытайларды кіргізбекші. Бізде қыз көп, көп, көп деп ода саясат. Бізде қыз көп емес. Өйткені Алла Тағала теңшеріп жаратады. Соғыс деген 70 жылдың алдында соғыс болды. Одан бері бізде қызда олда теңшеріп, өзімізге өзіміз сай, өсуімізге сай бір қазақ мемлекеті, қазақ өзімізбен өзіміз болып жасап, бәрі қызымызбен, жігітімізбен өсіп, ары қарай дамуымызға өзіміздің жағдайымыз жетеді. Қытай дегенде не істейді? Бізге мені идеямызға нені дайындап қойды осы күнге шейін? Бізде қыз көп, әйел көп, қыз көп, әйел көп деген мақсатпен қыз көп екен ғой, мына Қытайға біреуін берсе сақ болады екен ғой, екеуін берсе сақ болады екен ғой деп біздің тамырымызға, қазақтың болашағына балта шабудың үстінде тұр. Қазір қазақ жойылу үстінде тұр. Мына визасыз режим деген қазақты жою деген сөз. Сол үшін бүкіл қазақ соны түсіну керек. Қасында үкілеп отырған қызынан айырылатынын, болашағынан балта шабылатынын, қазақ жойылатынын бұны қазақ, әрбір қазақ түсіну керек. Керек десе қойында қатыннан айырылуы мүмкін. Өйткені байқытайлар келеді. Байқытайлар келгеннен кейін ойына келгенін істейді. Отбасы ойран болады. Қазақтың болашағы кеп болашағы бұлыңғыр болады. Қытайға құл боламыз. Құлымыз күн, қызымыз құл болады. Соны ескеру керек. Мен ең маңыздысы соны айтпақшымын. Біздің мына жиналу мақсатымызда бүгінгі Қытайдың визасыз режимге менен кіруіне қарсымыз. Бүтіндей осы қазақ халқы қарсы. Визасыз кіруіне қарсымыз. Екінші, мына Жанаргүл Жұматайқызына бостандық сұраймыз. Ұлысының ешқандай қылмысы жоқ. Қазақ үшін жұмыс істеген, қазақ үшін жүрген кісі, ұлысының қылмысы жоқ. Бостандық. Ассалаумағалейкум жамағат. Мына конференцияның екінші мазмұны мына Жанаргүл Жұматайқызы деген мына хабарлар онлайн келіп отыр. Жанаргүл Жұматайқызы бұл мәдениет саласының адамы. Бұл ешқандай саяси адам емес және саяси қимылдармен араласпаған.
Қазақстанға келіп кетіп, екі арада, әншілерді, кезінде мына Қазақстанның әншілері Қытайдың ауыл-ауылдарына деген концерт қойып, ән айтып ақша тауып сөйтіп кетті. Сонда ұйымдастырып, сөйтіп жамбағы жүрген, бұл қысқасы продюсер. Бұл сөзінің есімін айтқан. Мәдениет саласындағы кәсіпкер десек болады. Осы қыз жақында, жақында емес, бір екі жылдан алсам лагерьде жатып, бостандыққа шығыпты. Ал енді бұның Қытайдағы басты айыбы не? Қытайдағы бұның басты айыбы бұл белсенділігі болған. Қытайдағы құқығы тапталған адамдардың құқығын қорғауға көбірек араласқан, әсіресе жерінен айырылған. Жерін құрылыс саламы, жол саламы деп түрлі себеп сылтаулармен тартып алған Үрімжі ауданының әкімдігінің билігіндегі отырған адамдармен көбірек жағаласқан қысқасы. Кейін бұған жала жабылып, нендей жала жабылған қазір бұның нақты қылмысы анық емес. Әлдеқандай себептермен бұны жала жапқан. Бұл кейін Қазақстанның мынау кезінде өзі араласқан әнші мына Сәкен Майғазиев, мына кім Алтынбек Қоразбай, одан кейін анау кім еді? Боқбалаш. Ол да бар. Сәкен Майғазиевпен бірге Музарттың әншілері бар. Мейрам Жетпесбай. Сол сияқты Қазақстандағы ықпалды атақты деген түкірігі деген түспейтін әншілердің барлығынан бұл арша сұрап хат жазған, бірақ ешқайсы жауап қатпаған. Содан кейін бұл кезінде осы Қытайдың телевидениесінде жұмыс істеген ғалым Үлкенбай ма деген жігітке хат жазған. Одан кейін ол жігіт бұны Ауыт Мұқибекке берген. Ауыт Мұқибек Қытайдағы қазақтардың ғана емес, жалпы оралмандардың мәселесімен белсенді араласқан адам. Екі рет үш рет мынау Қазақстанның көші-қон саясатындағы, әсіресе көші-қон заңындағы қисық функцияларды ауыстырып тастауға көп күш шығарған адам. Ол да қайраткер деуге болады, қоғамдық қайраткер. Сол кісі бұл Жанаргүлдің араша сұрау хатын, көмек сұрау хатын Абай кезет порталында жариялаған. Оны Серікжан Біләшұлы оқыған, содан кейін Серікжан Біләшұлы бұны халықарада көтеріп, бұл қазір халықаралық маңызды тақырып, адам кісі құқық саласындағы маңызды тақырыптардың біріне айналды. Бұл осыдан кейін бұл жақында бұл Жанаргүлді қайтадан түрмеге алып кетті. Және бұл қоғаммен ешқандай байланыс жасай алмайды. Осы екі күннің алдында Ата Жұрт партиясының астанадағы финалы Алматыдағы бас офисіндағылар сыртқы істер министрлігіне хат жазған, бірақ сыртқы істер министрлігі бұл Қытайдың ішкісі, біз араласпаймыз деп отыр. Қытайдың ішкісі, Қытайдың азаматтарының саясатын қалай басқару, мысалы визасы режим енгізе ме, визасы режимді алып тастай ма, Қытайдағы қазақтарға паспорт бере ме бермей ме, қандай саясат белгілейді бұқарасына, ол ішкіс. Бірақ адамдардың құқығын шектеу, бұл кісілік құқық мәселесі. Кісілік құқық мәселесі 78-ші жылы Қытайдың қол қойған кісілік конвенциясына сай, бұл халықаралық мәселе, кісілік құқық мәселесі, бұл ішкі мәселеден тысқары мәселе болып есептеледі. Сондықтан біз Қазақстан үкіметінен осы Жанаргүл Жұматайқызы емес, Жанаргүл Жұматайқызымен бірге сол сияқты жалпы мына визасыз режим енгізгенде, бірінші визасыз режимді алып тастаңдар, енгізгендер, екінші Қытайдағы қазақтардың мәселесін бірінші орынға қойып, ол қандас бауырың, бойыңдағы қаның, айналып жатқан бір тамшы қаның қазақтың қаны болғаннан кейін, Қытайдағы қазақтардың мәселесін көтеріп, солардың өзі алдымен мүмкін болса визасыз режим болсын да, болмаса оларға қолындағы паспортын үкімет таратып берсін. Мынау сияқты Жанаргүл Жұматай сияқты сан мыңдаған жазықсыз қамалып жатқан белсенділер босатылсын. Кісілік құқық тақырыбы жағында Қытайды қолдаушы болмаңыздар, Қазақстан үкіметі билігі. Біз сіздерден соны талап етеміз. Ал енді міне, өйткені бір айтарлығым, бүгінгі күндегі шын айтса үкіметтен сұрап келіп отырмыз ғой. Бірақ ең басты мәселе міне мына бүгінгі күндегі мына Қытайдың визасыз режимі жайлы және де міне Жанаргүлдің бостандығы жайлы ең маңызды халық көтерілу керек. Қазағым, біз көтеріліп талап еткенде сонда ғана билік
bir deme oranından kozgap sol halıktın halıktın nesin müddesin sonunda gana neydi bugünkü de mına şın aytsa bizdin bilim mılkau sanıra bolup otur halıктын nesin tındagısı da kelmeydi естігісі де келмейді, істегісі де келмейді. Сол үшін біз бұл мәселені жоғары деңгейде көтеріп, осы міне Серікжан Біләшмен жанар өнді мәселесінде әлі халықаралық деңгейде көтеріп, осыларға біз іштен осынан қолда болды. Мына Қытайға деген, мына бүгінгі төніп тұрған қауіпке біз осы халық болып көтерілу керек. Үнсіз қалмай, қазағым. Өйткені бұл мәселе әр азамат, әр қазақтың несінде. Her kazaktan bu müddesinde yerden bu olsa ne diye kalsı kalsa, önsüz kalsa o bizim satkındığımız ben bir değil. Öykeni buna o meselesi kıl üstünde durgunu. Hazır önsüz kalsa bu satkındık. Öykeni yerden beni jana ayıp otur, yerden kaup dönüp, jaman ayıp da jakşı, yerden olsa kaup döngünde yerden her zaman, her ye zaman, her kazak ananın aksüt nahtamadın ne bolemez. Sodan, sol barısından jawap kesilikmen katınası olsan barınız atsalsa. Өйткені жалғыз-ақ бұл мына шын айтса осындағы ата жұрттың мәселесі бұл бар қазақтың мәселесі осыны қауым болып көтеру керек билікке сенім жоқ қазағым билікке сенім жоқ көріп отырсыздар ғой ал жанаргүл міне жанаргүл жұматайқызына ол кісі енді осында қазақстанда не институтты бітірді осында жұмыс істеді мына министерствода мәдени министерствода жұмыс істеді шынайтса осыны пайдаланып қытай билігі бүгінгі күнде паспортын тартып алып қазақстанға жібермеді өйткені мына мәселе жанаргүл шынайтса міне батыл болғаннан кейін өзінің қайсарлығының арқасында бүгінгі күнде осы мәселені сонау екі үш жыл түрмеде отыр содан шығысымен осыны бәрінің биік деңгейге көтерді міне осындай әшкерлеген кезде ғана біз жанымызға алады мына Серікжан Біләш айтқан сияқты алыспай жұлыспай күреспей жанымыз қалмайды осы әрекетте болайық қазағым үнсіз болмай айтарлығым бар қауым болып көтерілейік болсаңыз отырғандарыңыздай жанаргүл жұматайқыз деген қарындасымыз сол жақта із түссіз кеткен қандай қылмысты екені белгісіз жаңа ақпаратты біліп отырмыз бұл жанаргүл мыңның бірі он мыңның бірі тіпті миллионның бірі деуге болады неге десең ол жерде негізі шоғырлана орналасқан жері Шинжан Ұйғыр автономиясының қазақ облысы ғой бұл өзі әлі де 3 миллион қазақ бар аз деген сол қазақтың тағдыры деген сөз коммунистік жүйедегі Қытай кешегі күні совет одағы кеңес одағы дейміз ғой қазақша совет одағы қандай геноцид жүргізсе ұлттарға ұлттардың жойылып кетуіне Қытай дәл соны қайталап отырған мемлекет оны бүтін әлем біледі ешкімге жасырын емес біз бір геноцидті бір үлкен геноцидті бастан кешіріп екі ашаршылықтан үштен екі халқынан айырылып сол зардаптан тәуелсіздік алдық деп жан жағымызға енді қарап отырған ұлтпыз қазақ деген ұлт соның бір бөлігі болғанда қазақылық ұлттық салт санасы өзгермеген бір бөлігінен Қытай көз алдымызда жұтып бара жатыр соларды құтқару үшін ата жұрт ұйымы осындай нақты мысалдарын жанаргүл секілді адамдардың суретін көрсетіп отырып осы 5 жылдан бері табанды жұмыс істеп келе жатыр осының арқасында халықаралық ұйымдар құлақтанды және ата жұрттың арқасында біздің үкімет қытаймен келіссөздер жүргізді сондықтан мұндай қимылдар тоқтамайды мен қолдаймын жанаргүлге бостандық және жанаргүлге ұқсас қытайдағы лагерьде жатқан және қазақстанға келіп туысын бауырын көруге шектеу жасалған барлық адамға паспорт қайтарылып бостандық берілсін мен бектұрған бидайдарұлы астана қаласы тұрғыны ұлтшыл партиясының мүшесі мына ойында қазір айтайын дегенім мына ойында біздің қандасымыз қытайдағы жанаргүл жұматайқызға сол себепсіз жанаргүл жұматайқызының
Kısağlı. Zulüm rejimine bosatı turalı. Осы бүгінгі пресс-конференцияны өткізіп отырған Атажұрт еріктілеріне алғысымыз шексіз. Атажұрт тіркелмеген Атажұрт еріктілерін біз әрқашан да қолдаймыз. Өйткені біздің мақсатымыз, үміттеріміз бір. Ол осы заңсыз әрі әділетсіз биліктің режиміне қарсылығымызды білдіргіміз келеді. Оның ішінде осы бірінші тақырып бойынша Қытайдың жалпы біздің елімізге визасыз режим бойынша кіруіне әрине қарсымыз. Өйткені неше жылдан бері естіп жүрміз өзіміздің қазақ бұрыннан ұлты қазақ өзіміздің азаматтарымыз кіре алмайды. Оларға уақытымен азаматтық берудің өзін бірнеше жылдарға созып жібереді. Жаппай ашаршылық кезінде және одан бұрынғы революция кезінде шет-шетке тарап кеткен Ауғанстан дейміз, Тәжікстан және басқа да Қытайда өте көп диаспоралар құрады. Сол жақта қазақтар солар азаматтық алып осы елімізге кіре алмай жүрген кезде ұлты діні бөлек Қытай халқына біздің елімізге ешқандай визасыз кіруі барып тұрған әділетсіздік. Бұл біздің биліктің Қытайдың дегенінен шыға алмауы, Қытайдың билігіне қарсы тұра алмауы, соған бас қойғандығы, жаңағы айтып өткендей жау жағадан алғанда бөрі етектен демекші, Ресейдің Украинамен қарсы соғысының жақын арада мәреге жетуі мүмкін, жеңілу мүмкін деген, сондай прогноз жүріп жатыр. Осындай кезде енді біздің қазақ халқын Қытайға жығып бермекші деп түсінеміз. Біз осылай түсініп отырмыз. Сондықтан біздің билікке айтар сөзіміз Қытайдың визасыз елімізге кіруі өте дұрыс емес. Өйткені жаңа қапа рахат айтып өтті ғой, осы қазақ Астанадағы Атажұрт еріктілерінің филиалының басшысы ол кісі айтты, ол Қытайдың өзінде 10 миллионнан аса өте бай кісілер тұрады. Олардың Қазақстанға енген жағдайда әрине қазақ халқы сол жаққа құл болып кетуі мүмкін, әбден мүмкін, тіпті бірнеше жыл сондай прогноздар берілген болатын. Қытай басып кіріп Қытай барып қаптап кетуі мүмкін деген. Орта буржуазия 10 миллионға жуықтауы мүмкін де, біз сияқтен орта буржуазиясының өзі 10 миллионға жуық. Бізде ондай орта тап өкілдері әрине көбесе аз, бізде өзі бар жоғы 20 миллионға жетпес халық, оның ішінде 14 миллиондай қазақ халқы болса, олар өте көбесе жоғары. Сондықтан барлық біздің халқымыз жаппай қарсы тұру керек біз дейміз, олар тіпті осыны естіпеген халық өте көп, автобуста болсын, көпшілік жерлерде байқап қалам, тіпті осыны Қытайдың визасыз кіру дегенді естіпеген, Жанаргүл Жұматай туралы еш нәрсе естіпеген, ешқандай ақпараты жоқ халық өте көп. Оларға айтарым, осы сіздердің араларыңыздағы белсенділердің сөзіне құлақ асыңыздар, олар не айтып жатыр, жаңалықтан құр қалмаңыздар. Екінші тақырып Жанаргүл Жұматай, міне Қытайда мен де оқыдым осы туралы, жаңа белсенділер айтып өтті. Мен де оқыдым осы кімдермен, Сәкен Майғазиев, сосын Мейрамбек, солармен жұмыста істес болған Жанаргүл Жұматай, қазір олар тіпті көмек қолын созғысы да келмейді, ешқандай билікке қарсы сөзді айтпайды, өйткені өздерінің жаңағы қолында тұрған ақшасынан, жаңағы байлығынан айырылғысы келмейді. Бізде ықпалды кісілер ешқандай қарсы шықпайды. Сондықтан өзіміз сияқты қарапайым адамдар бас көтеруіміз керекпіз, және басқа да қарапайым адамдарға ақпаратты молынан беруіміз керекпіз. Жанаргүл Жұматайға бостандық талап етеміз. Және екінші Қытайдың визасыз кіруіне біз мүлдем қарсымыз. Қытайдың визасыз кіру режимі Жанаргүл Жұматайды алып көбейік. Бауыр. Қаттар сөйледі. Микрофон жоқ. Сөйлей берсін бауыр. Қытайдың визасыз режимі жайлы мен WhatsApp группаларда көрген заманда Facebook парақшама бөліштім, ол проблеманы көтердім. Жанаргүл Жұматайды алып көбейік серіктер бірлестер. Кеңдейі қапарды дейін, әнді әсіресе визасыз режим жайлы айтатын болсам,
Мен түшүнбөйм. Не үчүн Кытайларды бизнес киргизеди? Казакстандын өзүнүн мына бир заңын кайсак, бунда көрсөтүп отур, э? Чет элдеги казактардын тилин сактоо үчүн ал жакта мектепке ашууга, ал жакта казактардын ортамга оролуу үчүн визаларын берүүгө, ал жакта казактардын билим алуу, ал жакта казактардын адамдык укук жайлы биз күрөшөбүз. Жанагы казак коомун корун курамыз да, оган мамлекеттин заң кабылдаймыз, миллиарддар бөлөбүз, бизге казак коомун корун жумуш иштеп атыр. Бирок сонун ичинде кайсы мамлекетте казак тыныш өмүр сүрүп атыр, сол каржыны сол жерге барып жумсайбыз да, ана жердеги кыргыз өрүлөткөн казакка шаруам жок, ал ички саясаты дейбиз. Онда казак коомун корун эмне курулду? Онда эмне үчүн заң кабылдады казак мамлекет ретинде? Онда эмне үчүн бюджетте миллиарддар бөлүп жатырбыз? Карап отурсаңыз, мен жаңы гана осуну келесип өзү басканын жумуштары менен жүрүп жаңы гана ачкам, сиздерге жиберип берейин. Осунда барлыгы көрсөтөт. Жана чет элдеги казактардын жана билим алып жүрүп туруу керек болсо, виза менен отанга оралуу, ал жактагы адамдын укугу бәріне біз араласамыз дейді де, оған бір жә деген мүйізі қарағайды мекеме қояды да, миллиардтар бөліп, бірақ шетелде қазақтардың геноцидке ұшырап жатқаны, визалар алмай жатқаны, керек болса адамның құқық дүниенің қысқасы қолына заңдан паспорты жоқ келейін десе, ал басқа мемлекеттерде иттің мысықтың паспорты өзінде жүріп, а біздің Қытайдағы қазақтардың ең соңғы мүшкүл халын көрүп отуруп, ал Кытайдын ички саясаты дейт. Жакшы ички саясаты болсун. Эгер Кытай менен Казакстандын ортосунда эч кандай ортак мүдделер болмаганда, келисим жактар болмаганда, ал башка бир элем, бул бир башка элем болсо, биздин ал мамлекет менен эч кандай осы күнгө дейин келисим жактарыбыз жок десек экен. Кытайдын Казакстанда көптөгөн мүдделери жатыр. Ошолорду алга тарта отуруп, ал жакта казактын мүддөсүн коргоого биздин бийлик аттен халкарлыгын эмнеге ал менен күрөшпөйт? Мен осу нерсени түшүнбөйм. Сондықтан егер ол жақтағы қазақтардың заңгран паспорты қолына берілмесе, олардың визасыз кіруіне жол бермесе, біз неге қытайларды кіргіземіз? Кіріп жатқандардың бәрі қытайлар. Иә, қазақтардан 10 күн 15 күн келіп жатқандар бар екен. Тым аз. Мен осы жолы Алматыға барған кезде жолықпадым. Ештеңке айта алмайды. Содан әдейі менің екі інім бар, біреуін шығарды түрмеде, біреуін шығарған жоқ. Бүкіл туыстарыммен сөйлесе алмаймын. Сізге ақырында келген екесі менімен жолықтырып, менің туыстарымның телефонын берейін, бәрі жақсы болды жерде, паспорттың бәрі заңдарын таратып берді дейді да, ана жерде айтады. Онда таратып берсе менің үйіме барып бір сөйлесіп беріңізші, аға бауырларым аман ба екен десем, айтады. Күреке бір облыстан бір облысқа кіру үшін кімнің үйіне барды деп бәрі аңдылады дейді. Бағанадан бері айтып отырған бәрі тамаша деген сөзді өтірік екенін өзі дәлелдейді. Сондықтан Қытайдағы қазақтардың жағдайы өте мүшкіл. Сондай жағдайда ол Қытайлардың бізге визасыз кіруіне жол беру, бұл біздің биліктің қажасаған қиянаты. Бір ауыз сөзбен айтқанда қиянаты. Қазақтардың салып жатқан қиянат деп санаймын. Әсіресе визасыз режимге мен 100% қарсымын. Жанар бұл соның дәлелі. Жанар бұл визасыз емес деп виза беру неге келе алмайды бұл? Иә, паспорты бар. Қытайда мемлекеттік қызметкер емес, Қытайда саяси қылмыскер емес. Қазақтың. Өз алдына жүрген бір қазақтың қызы. Ол жақтағы қазақтар не үшін геноцидке ұшырап жатыр? Тек ұлты қазақ болған үшін. Ал Қытайда бәріміз білеміз, жаңа ғана тибеттерді 25 жыл бұрын қырды. Ол кезде біз өзіміз де Қытайдың геноцид деген жайлы білмейміз. Артынан ұйғырларды қырғанда міне 15 жыл болды. Ол кезде де біз шынымен олар бірдеңке сөйлеп қойған шығар, өз кінәсі бар шығар деп ойлады. Қазақтарды қырған кезде біз сол кезде ғана білдік, қазақ дегеннің ешқандай жаңағы террористік ұйымдармен қатысы жоқ екенін, террористік ұйымдармен қатысы бар деп Қазақстанға жібермей жатқан себебі, Қазақстанды транзиттік мемлекет етіп Сирияға, Ауғанстанға барып жихад соғысын жасады деп Еуразиядағы Дүкен Мәсімханұлы жариялады, қытайтанушы ғалым. Содан кейін біз Қазақстанның ішкі істеріне, сыртқы істеріне қатты сүріп, сол Сирияға, Ауғанстанға кеткен қазақтардың, оралмандардың тізімін беріңіз, біз барып әкеп алайық. Өзіміз сіздерден ақша сұрамаймыз, қоғамдық қор халықтан келген қандастардан ақша жинап әкеп аламыз дегенде, бізге ішкі істер мекемесі жауап берді. Менде тұр бәрі біледі осы жердегі.
Kıtay'dan gelip bir de bir adam Kazakstan transitlik memleket etip Kazakstan'ın vitnajestuası nemes azamattığını alıp Сирияға, Ауғанстанға кеткен жоқ. Іздеуде жоқ. Осы күнге дейін Қытайдан келген қазақтардың ешқайсысы террористік ұйымдардың қатысы болған жоқ деген. Осы қатар қылы біз Дүкен Мәсімханды енді өзіміз сотқа берген жоқпыз. Осы өтірік ақпарат тарап жүр. Құсқан Домалайқызы сол ішкі істердің жауабынан кейін Дүкен Мәсімханды сотқа шақыртып ештеңе көндіре алмады деп. Біз біріншіден сотқа шақыртқан жоқпыз. Шақыртпаған себебіміз уақытымызды жоғалтқымыз келген жоқ. Екіншіден біздің сол қағаздан кейін ішкі істер мекемесі ме ол Дүкен Мәсімханды шақырып сұраққа тартыпты. Сіздер жаңағы осыны неге негізделіп айттыңыз дегенде жаңағы мендегі хатында көрсетеді. Дүкен Мәсімхан айтты, ел арасында қауесетті есіттім деп айтты. Яғни бір ғалым адамның ел арасында қауесетті бар сұхбат беру деген оның ғалым емес, оның надан екендігін анализ жасамай тұрып бірдеңені беру деген ол былай айтқан кезде. Жаңа қалым атағы да, қытайтанушы атағы да, барлығы Қытайдың мүддесі үшін ғана жасалды. Қысқасы, біздің Қытайдан келген қазақтардың Қытайда қалған қазақтардың да дінмен уланған ешқайсысы жағдайы жоқ, террористік ұйымдармен қатысы жоқ. Сол жағдай арқылы ғана Сержан Біләлқұлы осы ақпараттарды көтеріп, жаңағы шетелдерде Қытайдың жасап жатқаны геноцид екендігі. Өздеріңіз білесіздер, соңға дейін ұйғыр қанша жерден айырайласа да, жаңағы тибеттерді қанша жерден қырса да, біз Қытайдың жасап жатқанының геноцид екенін қалқара түрі сол елде жасаған біз өзімізде түсіну жоқ болатынбыз. Сондықтан мен Қытайдың еліме, мемлекетіме, тәуелсіз отаныма келіп, енді Шинжанда жасаған мында келіп жасап шалқақтауына жол беру ұрпағымыздың алдында қиянат деп санаймын. Мүшелеріне және ата жұрт партиясының мүшелеріне мың алғыс. Бұл ұлттың мәселесі, бұл жердің мәселесі, жер ана деген. Сондықтан да бұл визасыз режим ол бейжай қарайтын зат емес. Ол ұйықтап жатқан қазақтың шошып оянатын өте жағымсыз жаңалығы. Өйткені үлкен трагедияға, үлкен бір зардапқа әкеп тұратын. Ең соңында қазақтың өзінің ұлттығынан және қазақ өзінің отанынан жерден айырылуға әкеп соғатын тікелей қадам деп ойлаймын. Сондықтан да бұл әрбір қазақ бейжай қарамасын екен осы жағдайға. Оған себеп жаңағы көптеген мысалдар айтылды, көптеген нақты фактілер айтылды, не үшін қауіпті деген. Демографиялық жағынан да және екінші жағынан біздің мынау экономикалық жағынан құлдырап тұрған тұрмыстық жағдайымыздың төмендеп тұрған сәтіндегі төндіретін қауіп және жұмыссыз болған қазақтарды қытайлар ақшасымен келіп әртүрлі зардаптарға әкеп соғатыны ең соңында дегенде қазақтың жерінен қазақтың өзін таба алмайтын дәрежеде сондай дәрежеде ауыр зардап әкелетін жағдай болғандықтан біз оған бейжай қарай алмаймыз. Әрбір қазақ бейжай қарамау керек. Егер де біз бұл қадам қылмыс қазақ билігінің қазаққа жасап жатқан қазақ халқына жасап жатқан үлкен қылмысы деп есептейміз біз ата жұрт партиясы. Неге оны біз айттық жоғарыда. Сондықтан да егер де осы мемлекеттік опасыздығын тоқтатпайтын болса біз тіркелмеген ата жұрт партиясы бүкіл халықтық митингке шақырып осы тоқтатуға тырысамыз. Сондықтан да дәл осындай халықтың дүмпу болмай тұрғанда 2016 жылғы жер туралы митинг қалай болды дәл соны қайталамай тұрған кезде тіпті одан да үлкен болады. Себебі бұл жер мен жердің тағдыры, елдің тағдыры, қазақ халқының келешек тағдыры болған тікелей тіреліп тұрғандықтан біз сондай қадамға барамыз. Бүкіл халықтың дүмпуды тұратындай митингке шақырамыз. Егер де осындай митинг болмайды екен, болуын қаламаса билік онда бұл қадам тоқтатсын. Біз соны талап етеміз. Рахмет. Бір нәрсе кешіріңіздер. Мен жаңа сөзімде ұмытып кеттім. Мына бүгін жексенбі, білесіздер. Біз осы жексенбі күннің өзінде осы басқосөз мәслихатын өткізіп отырмыз. Себеп неде? Себеп жағдай өте шұғыл. Қазір жұрттың барлығының назары сайлауға ауып кетті. Әсіресе саяси белсенділер, ірі саясаткерлер барлығы өздерінің кандидаттарға ұсынып, бұл сайлаудың болуы белгіден кейін олардың аузын жауып қойды, қоштап қойды. Біз ертеңге қалдырсақ, бір күн қалдырсақ, кез келген уақыт, кез келген минутта осы нәрсе жоғарыдан бекітіліп, бұл жүзеге асып кетуі мүмкін.
Sonuçtan, jüzeyi asıp jatır, uje 15 gündük plen ayırıp. Şimdi bu 6 aylıkka, 3 aylıkka, 6 aylıkka, odan 6 yıllıkka tipte kir gelgen uakta kirip çıkatın osunday bir kauptı rejimge ausıp ketuü mümkün. Biz osunun baspaldarında turmuz. Sonuçtan biz hükümet osunudan ayağın tartsın dep jeksenbi günü brifing ötkizgenimizdin özü jagdaydın şuguldugun körsötötün bir körsötküş. Әрине, бұған жексенбі болуына байланысты журналистерді шақырдық, келе алмады олар демалысымыз деп, бір бөлім журналистерді шығаратын болған, бірақ келген жоқ, блогерлердің де көбі келе алған жоқ. Ішімізде бір журналистімізді жазушымыз, ақынымыз міне, Гүлсхан Домалайқызы кепті, рахмет, бұл кісі жаза жататын шығар, мен өзім де жаза жатамын, сіздер де жазыңыздар, жалпы қоғам болып аттанысқа келу керек, рахмет сіздерге.